Күзде облыс бойынша мектеп алды даярлық топтармен бірінші сыныпқа 2008 бүлдіршін қабылданатын болады. Балабақша тілектерінің 6%-ы қаладағы Батыр Бөбекжай бақшасында тәрбие алған. 100-ден астам тілекті балабақша педагогтары салтанатты түрде шығарып салды. Батыр Бөбекжай балабақшасының жұмысын бүгін ерекше күн. Педагогтар аталмыш мектепке дейінгі тәрбие ошағынан 114 бүлдіршінді қанат қақтырмақ. Мұнда балақайлар тәрбиемен бастапқы білімді жақсы игерген. Оған дәлел, балғындардың біразын дарынды балаларға мамандандырылған мектептер мен гимназияларға еш кедергісіз қабылдапты. Бұған педагогтар қауымы мен ата-аналар дән риза. Бізде монтессори кабинеттері бар. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған екі топ жұмыс істейді. Бұл қала балабақшалардың ішінде ең үздіктердің бірі болып табылады. 40% балаларымыз қазіргі заманға сай инклюзивті жаңғы сондай жақсы мектептер гимназияға барайын деп жатыр. 2 жыл уақыт аралығында осы балабақшада қызым жан жақты заман талабына сай білім алды. Алғанда өте қуаныштымын. Тәрбиешілердің, ұстаздардың кәсіби біліктіліктерінің арқасында әріп тануды, санауды, оқыптылыққа үйренді. Үлкен алғысымды ұстаздарға білдіремін ата-ана ретінде. Балғындар, ата-аналар мен Бөбекжай балабақшасына келген қонақтарға алдын ала әзірлеген шағын концерті бағдарламаларын ұсынды. Алдымен педагогтар қош бол балабақша ертегісінен үзінді көрсетті. Кейін кішкентайлар шамалары келгенше ән айтып би биледі. Одан кейін түлектер балабақша табалдырығын енді аттаған ізбасарларына білім кілтін салтанатты түрде табыс етті. Балғындар алтын ұя тәрбие бесігімен тәрбиешілермен қоштасқан соң биыл көктемді түлектер аллеясына өздері отырғызған жеміс беретін жабай алма, қош иісті жұпаргүл ағашының жас көшеттерін соңғы рет суарды. Мектепке барамын, жақсы оқимын, білім аламын, сурет саламын, санау үйренемін. Еще я посадил дерево, чтобы оно долго росло. Спасибо. Биыл күзде облыс бойынша 2008 бүлдіршін бірінші сынып пен мектеп алды даярлық топтарына барады. Берік Қасым, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.